Не? Ара, зат есім. Не істеді? Мөңіреді, етістік. Тамаша. Алма, зат есім. Сұрағын айтпайсың Не ба? істеді? Күлді. Тамаша. Кім? Оқушы. Жақсы. Неше? 15. Тамаша. Қандай? Ашты. Ащы. Ащы осы жаққа тұра ма? Етістікке тұра ма? Ә, дұрыс. Аха, андағы сұрағы? Секірді. Сұрағы? Сұрағы. Секірінің сұрағы? Не? Не істеді? Секірді. Мұғалім. Мұғалім, зат есім. Иә, сұрағы? Не ма, кім ба? Кім? Мұғалім. Не болды, Айша, саған? Ал. Жақсы, ары қарай. Мирхат. Ащы. Сұрағы? Қандай ащы? Сағат, зат есім. Сұрағы? Қай сағат? Ей, сұрағы? Не? Не? Не қылып жаңылысып жатсың? Сары, сын есім. Жеті, сын есім. Сын есімнің сұрағы? Сарының сұрағы? Сарының сұрағы. Қандай? Қандай? Жетінің сұрағы неше? Ашылды, етістік. Сұрағы? Етістікті жаппа. Мына жағына қоя бер. Сұрағы. Не Не істеді? ашылды?